Барлықтарыңызға сап, бүгін мен Love Анкета бағдарламасында сіздермен бірге Sub-Zero. Қош келдің, Sub-Zero. Қош келдік. Саған қаз бастамас бұрын ережелермен таныстырып өтейін. Бірінші ереже – тек шындықты жазу. Екінші – анкетаның парақтарын жұртпау. Үшінші – дәптерді кірлетпеу. Төртінші – басқа біреудікін оқымау. Жарайды. Ал енді алдыңғы қонақ саған өз тарапынан сұрақ қойған болатын. Ең соңғы сұрақ деп жазылып тұрады соңында, соңғы толтырған қонақта. Сол сұраққа жауап беріп кетсең. Өміріңнің мәні неде? Өмірімнің мәні мақсат болады ғой адамда. Мен мысалы алға қойған мақсаттарым өте көп. Соларға жету және де анамның алдында жаңағы ақтау, үмітін ақтау анам солай. Жақсы, және де саған блокнотта тілек қалдырған болатын, сол тілекті оқысаң. Блокнот. Бай. Бақытты бол, күлімде, мақсаттарың биік және көп болсын дейді. Рахмет сенде. Енді сұрақтардан бастаймыз. Бірінші сұрақ, аты жөнің. Менің аты жөнім Адамбекова Құрбан Көл, Шахарпек қызы. Бірақ мен көпсі Sub-Zero дейді. Көпсі атынды білмейді. Неліктен Sub-Zero? Sub-Zero деген ағылшынша Sub-Zero ол нөлден төмен деген мананы білдіреді. Сол үшін мен соны қаладым и бір жылдан бері солай атап келіп бәрі. Негізі Sub-Zero өзінің есімін жасырып жүрген. Бірақ біздің бағдарламада тек шындықты айту керек, шындықты жазу керек болғаннан кейін. Иә. Айтуға тура келді, иә? Енді білетін боламыз. Кеттік, екінші сұрақ. Туған күнің мен жылың? Тек шындық па? Иә. Мен 2002 жылдың ақпан айының 9-шы жұлдызында дүниеге келген. Енді үшінші сұрақ, жұлдызнамаң. Жұлдызнамам, сол ұйғыш. Төртінші, хоббиің. Хобби. Мен хоббиім видео түсіру, сурет салу, табиғатқа шығу, көп негізі. Жақсы. Бесінші, сүйікті тағамың қандай? Сүйікті тағамым манты. Алтыншы, қандай түс ұнайды? Маған негізі ашық түстер ұнайды. Көбінесе оверсайз киімде кигендіктен барлық ашық түс маған жарасады, сол үшін. Жетінші, жақсы көретін фильмім? Мен негізі көп фильм қарамаймын, бірақтан турецкий фильмдер ұнайды. Қандай бір нені айтсаң турецкийден? Босторғай деген ұнайтын. Вот, сол. Сегізінші, сүйікті әншім кім? Тек Қазақстандық емес, әлемдік болса да болады. Сүйікті әншім Димаш Құдайберген. Тоғызыншы, жақсы көретін кітабың? Негізі мен кітабы вообще оқымаймын. Көп қой негізі, мотивация беретін кітаптың барлығы ұнайды маған. Менің негізі достарым өте көп, бірақ жақын өзіме жақын ол әрине, ол Арайка, ол мен үшін ерекше жан. Менің жақын досым сол, және де өзіміздің қасымызда командадағы жігіттер көп. 11-ші сұрақ, жігітің бар ма? Шындық жауап беру керек. Жігітім жоқ. Бірақ ұнатып жүргендер өте көп. Но мен ойымдағы әлі кездескен жоқ. Ей, бәрін ұната берме? Романтик жігітімді күтіп жүрмін. Біреусің ғана ұнат. Жарайды.
Жігітім жоқ деп жазып кетті, иә? Он екі жігітің болса, аты кім? Жоқ болған соң сен сызықша қоя салсаң болады. Аха. Жоқ деп. 13. Алғашқы махаббатың кім? Осы күнге дейін қатты ғашық болып көрмегем. Менің алғашқы махаббатым жоқ. Вообще жоқ. 14-ші сұрақ. Тек шындық жазып отырсың ғой, бірақ? Да. Алғаш рет қашан сүйістің? Шындықты айту керек па? 11-ші класта. Алғаш рет есті қой, мама көріп қоймасынан. 15-ші сұрақ. Махаббат үшін қандай қадамға бардың, немесе барар едің? Мен махаббат үшін нақты қадамға бармадым. Жаңағындай ол үшін енді баруға болады. Ол қадамдар ол үшін маған маңызды емес адамдардан бас тарту. Және де енді оған байланысты ғой барғы. Қандай қадамдар? Дұрыс. 16-ші қиялыңдағы жігіттің бейнесі қандай? Вот, осы сұрақты маған қойыңызшы. Менің идеалымдағы да өзімнің маған негізі романтик жігіттер ұнайды. Романтик жігітімді күтіп жүрмін. И сосын мен үйде еркемін ғой. Жаңағыдай күнде еркелететін. Сондай жігіт табылмайды маған. Жоқ, барлықты жігіттер торыңыз. Сондай жігітті күтіп жүрмін. Ал сырт келбетіне? Сырт келбетіне қараймын, иә. Қандай ол? Любой адам қарайды ғой сырт келбеті. Ұзын бойлы болса, и сосын сары жігіттер ұнайды маған. Сары жігіт, романтик, иманды, ол да бар. Сабырлы жігіт болса, и спортпен айналысатын жігіт болса. Деп, давай. 18-ші сұрақ, сүйікті цитатам. Сүйікті цитатам? Өзіме ма, или басқа адамдарға? Жалпы сүйікті цитатам. Просто сен өмірде қолданатын. Адам болма, надан. Надан болма, адам бол. Көп қой цитатам мен. Соны жазалай. Надан болма, адам бол. 19. Сүйікті кумирің кім? Кумирім менің басқа адамдар ма? Қалай? Жалпы сүйікті кумир. Сен үшін идеал, жақсы көретін соны. Әрине анашым, отбасым, бауырларым. Сол, басқа ешкім еліктемейді. Жас қойық, анашым. Анашым көріп отырсын. 20-ші сұрақ, өзіңе ұнайтын немесе ұнамайтын қасиеттерім бар ма? Өзіме ұнамайтын қасиеттерім жалқаулық, көп еріншекпін. Ал ұнайтын қасиетім, ол біреуге уәде берсем, оны обязательно орындаймын. Менде жауапкершілік бар. Жұмысып кет. 21. Ол бізде наклейка жабыстыру керек. Өзің қалаған наклейкаңды таңдап алып жабыстырасың толтырған жеріне. На осында, иә? Иә. Так. Сыймаса бергі бетіне жабыстырсаң болады. Осы бетке, иә. Қайшымен қиып алып. 9 бен жігітті жабыстырайын. Осы жерден кейін махаббатын тауып кетейін. Мені көріп отырған шығар ол. 네, мен сені осы бағдарламада күтем. Осылай ашып жабыстырады ма? Қалалым бұл кеткенше. Шынмен осы бағдарламадан кейін жігіт тауып кетсем, иә? Бізге хабарласып айтарсың. Болды. Жігітіммен келетін болам. Мында жабыстырайық. Иә. Болды. Енді 22 естелікке сурет сал. Жаңа айттым ғой, сурет салғанында көреміз деп. Естелікке қандай? Любой? Кез келген өзіңнің фантазияңнан туған сурет. Тура осы сурет салып қоямын.
салайын. Сурет. Шынын осы сурет салайын. Тура, осы наклеткадамыз. Енді келесі 23 деп. Келесі қонаққа сұрақ. Келесі қонаққа сұрақ қоямын. Сұрақ дейсің да, сол жерге өзіңнің тарапыңнан сұрақ қоясың. Ол біз күшті сұрақ қоямын. Болды ма? Қолыңды қойдың ба? Қойдым. Және де блокнотқа тілек жазасың. Келесі адамға? Иә, тілек қалдырып кетсең келесі қонаққа. Әрине. Келесі келетін адамның бағылар келесі. Мен күшті тілек жасын. Жақсы, келесі кезекте оқитын боламыз. Енді біздің осымен бағдарламамыз аяғына да келіп жетті. Саған көптен көп рахмет, барынша сұрақтарға шынайы жауап бергеніңе. Сіздер үшін. Рахмет сіздерге де. Иә, өзіңнің көрермендеріңе жылы лебізің болса, мархабат. Әрине. Менің көрермендерім осы бағдарламада мен барлық шындықты айттым. Ендігі бағдарламада тоже шындықты айтамын. Негізі көп шындықты айттым. Иә? Иә. Барлықтарыңызға рахмет. Бағдарламаны соңына дейін көргендеріңізге келесі кездескенше сау болыңыздар.